Монаконың 56 жастағы князі Альбер II мен оның 35 жастағы жұбайы Шарлин ханшайым егіз балаларының фотосуретін жариялады. Монарх отбасында Габриэла есімді қыз бен Жак есімді ұл бала желтоқсанның 10-да дүниеге келді. Жак Монако тағына әкесінен кейін кезекте тұрған мұрагер. Тұңғыш сәбилері туғанда бақытты ата-ана зеңбіректен 42 мәрте оғат қызып, қуанышты хабарды төрткіл дүниеге жария еткен болатын.